Жұма күні болған күні вақафатил мәләикату аля кулли бабин мин абвабил мәсжид дейді. Мысалы мешітте бірнеше есіктер болса, кейбір мешіттерде бір есік, кейбір мешітте екі есік, үлкен мешіттерде 4-5 есік болуы мүмкін. Мысалы жұма күні болған кезде Алла Тағала тарапынан арнайы елші періштелер келеді. Қызметі не нәрсе? Әрқайсысы сол мешіттің есіктерінің қасына тұрады да, қолдарында парақ пен қалам бар дейді. Фаяктубуна ман жаа илал жума. Жұма намазына келгендерді жазады. Әл-әуәлә фәл-әуәлә. Бірінші фәленше келді. Ерінбейді. Екінші фәленше келді. Үшінші фәленше келді. Төртінші. Жұмысты қараңыз қандай болып отыр. Ана нешінші келді? Төртінші ме? Бесінші? Жоқ, ондай нәрсе оларда. Олар Карим дейді Алла Тағала. Қате болмайды. Алла Тағала солай жаратқан.